Дәріс 12. Психология курсында оқытудың белсенді әдістерінің топтық формалары. Қазіргі білім беру жүйесінде оқушылардың пассив тыңдаушы емес, белсенді қатысушы болуына үлкен мән беріледі. Осы тұрғыдан алғанда, психология курсында оқытудың белсенді әдістерінің топтық формалары ерекше орын алады. Топтық жұмыс оқушылардың ойлау қабілетін, әлеуметтік дағдыларын, коммуникативтік мәдениетін дамытады және пәнге деген қызығушылығын арттырады. Психология пәнінің мазмұны адамның мінез-құлқы, эмоциясы, қарым-қатынасы сияқты әлеуметтік үдерістерге негізделгендіктен, оны топтық формада оқыту өте тиімді. Белсенді оқыту әдістері ұғымы. Белсенді оқыту әдістері оқушыларды оқу процесінде тікелей қатыстыруға бағытталған тәсілдер. Бұл әдістерде оқушы өз ойын еркін білдіреді, пікір алмасу жүзеге асады, өз бетімен іздену басым болады, шығармашылық әрекет дамиды. Белсенді әдістер оқушының білімнің алушысы емес, оның жасаушы тұлға ретінде қалыптастырады. Топтық оқыту формасының мәні. Топтық форма оқу әрекетін шағын топтарда ұйымдастырудың тәсілі. Мұнда оқушылар 3-6 адамнан құралған шағын топтарда бір мәселені бірлесе талқылайды, шешім қабылдайды және қорытынды жасайды. Топтық жұмыстың негізгі мақсаттары: ынтымақтастық қалыптастыру, өзара көмек дағдыларын дамыту, жауапкершілік сезімін арттыру. Психология курсына қолданылатын топтық белсенді әдістер: пікірталас, дискуссия. Пікірталас белгілі бір психологиялық мәселеге қатысты әртүрлі көзқарасты талдау. Мысалы, темперамент адамның тағдырына әсер ете ме? Көшбасшылық туа біте ме әлде қалыптаса ма? Бұл әдіс оқушылардың сыни ойлауын дамытады. Рөлдік ойындар. Рөлдік ойын оқушылардың белгілі бір әлеуметтік немесе психологиялық жағдайды сахналауы. Мысалы, мектептегі конфликт жағдайы, психолог пен оқушы әңгімесі. Бұл әдіс эмпатияны дамытады. Топтық тренингтер. Тренингтер коммуникативтік дағдыларды, өзін-өзі тануды, сенімділікті дамытуға бағытталады. Ми шабуы, брейнсторминг. Бұл әдіс оқушылар белгілі бір мәселе бойынша тез арада көп идея ұсынады. Ең басты ереже сынға алмау. Психология сабағында бұл әдіс шығармашылық ойлауды дамытады. Кейс стади, жағдайды талдау. Бұл әдісте оқушыларға нақты өмірлік психологиялық жағдай беріліп, оны топта талдайды. Мысалы, стресс, агрессия, қорқыныш сияқты мәселелерді талқылау. Топтық формалардың психологиялық әсері. Топтық белсенді әдістер зейінді тұрақтандырады, өзіндік бағалауды арттырады, ұялшақтықты азайтады, өз пікірін қорғау дағдыларын қалыптастырады. Топтық жұмысты ұйымдастыру ерекшеліктері. Тиімді топтық жұмысты ұйымдастыру үшін мұғалім топ құрамын дұрыс іріктеуі керек, нақты нұсқаулық беруі тиіс, уақытты тиімді жоспарлауы қажет, әр оқушының қатысуын бақылауы керек. Топтық белсенді әдістердің артықшылықтары мен кемшіліктері. Артықшылықтары: қарым-қатынас мәдениетін дамытады, ойлау белсенділігін арттырады, қызығушылықты күшейтеді. Кемшіліктері: уақыттың көп жұмсалуы, барлық оқушының бірдей белсенді болмауы, сыныпта шудың артуы. Қорытынды: психология курсында оқытудың белсенді әдістерінің топтық формалары оқушылардың жан-жақты дамуына үлкен әсер етеді. Олар оқушыларды бірлесіп ойлауға, өзара сыйластыққа, жауапкершілікке және психологиялық мәдениетке тәрбиелейді. Бақылау сұрақтары. 1. Белсенді оқыту әдістері дегеніміз не? 2. Топтық оқыту формасының мәні неде? 3. Психология курсында қолданылатын топтық әдістерді атаңыз. 4. Пікірталас әдісінің психологиялық сабақты оқытудағы рөлі қандай? 5. Ми шабуылы әдісінің ерекшелігі неде? 6. Рөлдік ойындардың психологиялық әдістері қандай? 7. Кейс стади әдісі дегеніміз не? 8. Топтық жұмыстың артықшылықтары қандай? 9. Топтық жұмысты ұйымдастыруда мұғалім нені ескеруі тиіс? 10. Топтық белсенді әдістер қандай құзыреттіліктерді дамытады?